Бүгін білім және ғылым министрлігі бюджеттің орындалуы жайлы есеп берді. Ведомство басшылары мемлекеттік қазынадан бөлінген қыруар қаражаттың қайда және қалай жұмсалып жатқанын есеп комитетіне баяндады. Әсіресе қомақты ақшаны қажет ететін бағдарламалардың жүзеге асырылу барысы сөз болды. Есеп комитетінің басшысы Қозы көрпеш Жаңбыршынның айтуынша, қазына қаржысы көбіне қажетіне қарай жұмсалмай жатады. Жоғардағы жобаларға кім жауапты, кім іріктеді, қала берді, жүзеге асырған кім? Міне осы сұрақтар төңірегінде тыңғылықта тексеріс жүргізудеміз. Себебі осы мақсатта 20 миллиард теңге жұмсалған. Аз ақша емесі белгілі. Енді соның қайда кеткенін мұқият қадағалау керекпіз. Есеп комитеті берген мәліметте мұғалімдердің сыйақысына мемлекет қазынасынан 600 миллион бөлінген көрсетілген. Ал тексеріс барысында оның әлдеқайда жұмсалған анықталды. Сонымен қатар 15 миллиард теңгеге бағаланған e-learning бағдарламасы да қатаң сынға алынды. Себебі білім және ғылым министрлігі жобаны жүзеге асыратындарға жоғарыдағы сомманың 4 миллиардын ғана берген.